талабалар бүгін ішкі аудит пәнінен үшінші темамыз ішкі аудит қызметін шөкелестіру болып есапланады. Демек, біздер өткен темада, екінші темамызда ішкі аудит қызметінің хuқuq норматиv hujжетlaр haqында үйренген едік енді осы хuқuq құжетті мен Лексуздан lexusdan ашып қойыппан qo'yibman ә, министрлер кеңесінің екі мың алтыншы он алтыншы октябрьдегі екі жүз он бесінші қарарының қосымшасында ішкі аудит қызметі хақында айтылған еді енді ішкі аудит қызметін шөлкемлестіруіміз үшін бірінші нәубетте не болу керек біздер осы ә, құй норматив хұжжетті жақсылап үйренген болуымыз керек мінекей бұл құжетте жазып қойыпты қандай уақытта біздер ішкі аудит қызметін шөкеестіруіміз шарт шар. демек мінекей ә, баланс активлерінің құны 1 миллиард сомна артық болған карханаларда сондай ақ Активлерінің bana, баланс құны базалық есаплау мұқдарының жүз есесінен артық болған акционерлік жәмияетлерде ішкі аудит қызметі шөесті шарт деп атыыпты демек базалық есаплау мұғдары дегенде бүгін күнде екі жүз жиырма мыңды біздер көз ә, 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 алдымызға келтіруіміз керек һәм соның жүз мың барабары жүз мың есесіне көбейттіреміз демек балансылардың ә, ә, актив құны демек актив құны сол сумадан көп болған жағдайда ішкі аудит қызметі шөлкінлестірілуі керек Демек, ішкі аудит қызметі қандай ішкі аудит қызметлері шөлкінлестіріледі ғ... қойылатұғын талаптар ішкі аудит қызметіне қойылатын талаптар демек ішкі аудит қызметі хадымлары ғ... ақырғы 10 жылдың ішінде кемінде 2 жылда бухгалтерия есабы аудит финанс салық органдарында жұмыс істеген болу керек һәм аудитордың сертификатына ие болу керек екен демек ақырғы 10 жылдың ішінде кемінде 2 жыл ұсыныс стажға ие болғанда ғана ол ішкі аудит қызметінде істей алады екен Демек, тікелей бұл слайдымызға қайтатығын болсақ ішкі аудит қызметіне қойылатын талаплар демек біздер жаңақ талапларға бойсындық әм шүкінлестірдік демек акционерлік жamiyaті болсын Ә, балансының актив құны yuz ming eng kam bazaliқ hisoblаv miqdoriнан болған ham ә, bir миллиард соны артық бо'лған карханаларда ішкі аудит қызметі hө'kamlasтірілу шарт екен. демек не мақсетте ішкі аудит қызмет hө'kamlashtіріlлеdі бұның менен біздер бірінші темамызда танысып өткен едік енді ішкі аудит қызметіне қойылатын талаптар hәр бір субъекттің қадағалау астында болу керек демек талап Карханада қызмет көрсетіп келе жатырған субъект қадағалау астында болу керек әрбір бір субъекттің біріктірілген жұмысты орындауы басқа субъектілер тарапынан тексерілу ішкі қадағалаудың қандай дәрежеде алып барыатығ һәм жағдайы мен бірінші нәубетте корхана басшысы қызығу керек екен демек ішкі аудитке қойылатын талаплардың бірі бұл қадағалау астында болу керек екен har бір кархана demak шарт болған кархана бірінші дәрежелі қадағалауды бір адамға жүклеу жүклемеу демек біздер бірінші дәрежелі қадағалауды тек бір адамға жүклемеуіміз керек екен демек біздер ішкі ә, аудит қызметін шөкеместірдік оны тек бір адам ғана тексеріп болмауы керек бұл жағдай өз қызметіне надұрыс пайдалану яки басқа ұнамсыз ақбетлерге алып келуі мүмкін екен демек біз білеміз тек бір адамның қол астында тексерілу жүз берсе бұндай жағдайда сол адамға демек хәмме бойсыну шарт деген көзқараста болуы мүмкін біз білеміз мәселен карханалар арасында тек монополия кархана болса бұлам өзінің жаңағ бағасын қойып өзі қалегейінше іскерлігін үртуі мүмкін демек ішкі аудит тап сондай талаплардың бірі тек бірінші дәрежелі қадағалауын бір адамға жүктемеуіміз керек екен кейінгісі администрацияның мәптар болуы демек администрация деген бұл біз жерде біздер кімді назарде тұтамыз ә, акционерлік жәмиетте күзету кеңесі болады демек күзету кеңесінде осы ә, күзету кеңесінің ағзалары ә, баслығы директоры демек бұлар ішкі аудит қызметінің қызметкерлерін тексеруіне мәрттар болу керек һәм соларға ісену керек демек ішкі қадағалау системасын басқарудың лауазымлы шақсыларның қадалығысыз, мәптар болмаусыз һәм қатынасусыз нәтижелі бола алмайды демек